Ал өскемендік Қабду Карменовте өзге қаруластармен бірге елбасының атынан құттықтау хат алды. Ардагерге мемлекет барысынан жеткен сәлемдемені аймақ барысы Даниал Ахметов тапсырды. Қария бейбіт елдің жеткен жетістігіне қуанады. Өздеріне көрсетіліп жатқан құрметке дән риза. Енді баладар оның уақыт дегенін кетті қой көп. Онда көрінген қиыншылық. Қабду Карменовтен соғыс жайлы сұрасаңыз, осылайша күрсініспен ескалады. Кескілескен соғыста Беларус, Украина жерлерін азат ету жолында қолына қару алған. Майданда белгілі бір қызметті еншілеу деген жоқ. Кім жараланып қалды, немесе оққа ұшты, соның орнына тұра қалып жауға шабасың. Ұрыста тұрыс жоқ дейді. Тек еңбек сүйгішті қасиет алға алып шығады. Бүгінгі өскелең ұрпақтың санасына да байырғы жауынгер өмірден түйгенін өсиеттеп келеді. Қазіргі жастар еңбек сүйу керек, еңбек істеу керек. Еңбек болса бәрі болады. Таза еңбек істеген адам дұрыс болады. Өтірік айтпау керек, ұрдық қылмау керек. Соғыс аяқталған соң Қабдуата елге оралды. Шәкірт тәрбиелеуден бастап, ауыл шаруашылық саласына да сүбелі үлес қосты. Ұлт болашағы үшін жан беріп, жан алысқан соғыс жылдары көрсеткен ерлігі үшін талай мәрте марапатталды. Ұлы жеңістің 70 жылдығына қарай елбасының жеке құттықтау хатын алып, ерекше толғаныс үстінде. Елбасы сізді жаңа жылмен құттықтап жүр. Елбасының қолы. Мемлекет басшысының бұл ілтипаты немересі үшін аса қымбат. Адам мен үшін мақтаныш, өте жақсы көрем атамды, мен үшін үлгі болып табылады. Өмір бойы адал еңбек етіп жұмыс істеген адам. Жүзге аяқ басқан Қабду Карменов зайыбы екеуі 11 баланы өсіріп жеткізді. Бүгінде 22 немере мен 10 шөбере сүйіп отыр. Ашық аспанмен ел тыныштығы үшін басын бәйгеге тіккен жандар әлі де ел үшін аянбай қызмет етуге әзір. Зәуре Елдартқызы, Дмитрий Пыхтин, Өскеменнен.